Назарларыңызға Казинформның эксклюзив жаңалықтарына шолуды ұсынамыз. YouTube пен TikTok'та 1,5 миллионнан астам оқырманы бар киберспортшы Берден Сарин Казинформ тілшісіне берген сұхбатында қазақ тілді балалардың киберспортқа әуестігі туралы айтты. Қазақ балалар қандай ойынға әуестігіне терең талдау жасағанбыз. 2020 жылы қазақ тілді аудиторияда Garena Free Fire деген ойын қатты танымал болды. Өз арамызда оны қазақтың халық ойыны деп атап кеткенбіз. Соңында ойыншы бәрін өлтіре келіп жеңімпаз атанады. Қазақ балалары неге осыған қатты әуес болғанына зерттеу жасасақ, оны қарапайым телефонмен де ойнауға болады екен. Қолжетімділік шешуші рөл атқарған дейді Берден Сарин. Оның айтуынша, ол негізі о баста орыс тілді болған екен. 2017 жылдан бастап қазақша үйреніп, кейін қазақ тілді контент жасауға ден қойған. Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігі Казинформ агенттігінің сауалына берген жауабында полицейлер қандай жағдайда қызметтік қаруды қолданатынын түсіндірді. Адамның өмірі мен денсаулығына қатер төнген жағдайда, кепілге алынғандарды босату кезінде, тұрғын үйге құқық қорғау органдары күзететін объектілерге, мемлекеттік ұйымдарға, әскери нарядқа шабуыл жасалса, көлікті тартып алу әрекетінің жолын кесу үшін, қылмыс жасау кезінде үстінен түскен немесе қарсылық көрсеткен жағдайда, қамаудан қашқан адамдарды ұстау кезінде, егер көлік жүргізуші қызметкердің заңды талабына бағынбаса және адамдардың өмірі мен денсаулығына қатер төндірсе, полицейлер атыс қаруын және өзге де қаруды қолдана алады. Казинформ тілшісі әкімге сұрақ айдар аясында Абай облысының басшысы Нұрлан Ұранхаевты сөзге тартып, Абай, Шәкәрім, Мұхтарлардың кіндік қаны тамған өңірдің тыныс-тіршілігі, жүзеге асырылып жатқан жобалар және басқа да мәселелерге қатысты пікірін білді. Әкімнің айтуынша, өңірде 2028 жылға дейін тау-кен байыту комбинатын, күнбағыс майын құю және өлшеп орау желісі бар өңдеу цехын, хромиттерді байыту және жоғары көміртекті феррохром өндіру зауытын салу жоспарланған. Кешенді даму жоспарында жаңа автокөлік құрылысы, Семей қаласындағы аспалы көпірді қайта жаңарту, сондай-ақ Үржар ауылындағы әуежай терминалын қайта жаңарту жобалары көзделіп отыр. Сонымен қатар, құрғақ порт пен логистикалық парк құра отырып, Бақты-Аягөз теміржол желісі салынады. Ашхабадта Түркменстанның Анау қаласының 2024 жылғы түркі әлемінің мәдени астанасы болып жариялануына байланысты іс-шаралар басталды. Оған Қазақстан Республикасы президентінің телерадио кешенінің өкілдері қатысты. Анау қаласын биылғы түркі әлемінің мәдени астанасы деп жариялау туралы шешім Түрксой ұйымына қатысушы елдер мәдениет министрлері тұрақты кеңесінің 39-шы отырысында қабылданды. Түркі әлемінің мәдени астанасы жыл сайын сайланады. 2012 жылы Астана тұңғыш мәдени астана болып аталды. Сондай-ақ бұл құрметті мәртебеге Ескішехир, Қазан, Мары, Шеки, Түркістан, Кастамон, Ош, Хиуа, Бурса, Шуша қалалары ие болды. Материалдардың толық нұсқасын Казинформ сайтынан оқи аласыз. Сондай-ақ өзекті ақпарат пен тұшымды сараптамамен Казинформ мобильді қосымшасы арқылы танысуға болады.